Сәлем, бүгін 8-ші сыныптың химиялық реакцияларда газдардың көлемдік қатынастар тақырыбындағы білімді тексер тапсырмаларын орындаймыз. Бірінші сұрақ: химиялық реакциядағы газ тәрізді заттар қандай заңдылықтарға бағынады? Нақты мысалдармен түсіндіріңдер. Жауабы: химиялық реакциядағы әрекеттесетін газдар мен түзілген өнім көлемдерінің қатынасы кіші бүтін сандар болады деп тұжырымдалады. Яғни химиялық реакциядағы коэффициенттер газ тәрізді заттардың көлемдерін көрсетеді. Мысал ретінде 2H2 қосылған O2 түзеді 2H2O реакциясын сіздерге түсіндіріп өтейін. Әрбір элементтің алдындағы коэффициенттер, мысалы 2H2Oдағы 2H2-нің көлемін көрсетеді, O2-дегі көрінбей тұрған бір коэффициенті оның бір көлемін, ал 2H2Oдағы екі коэффициенті судың екі көлемнен тұратынын көрсетеді. Екі көлемді, яғни 2m кубтан тұратынын сіздерге дәлелдеп тұр. Сіздерге түсінікті болу үшін тағы бір мысал келтірейін. Цинк қосылған 2H хлор түзеді цинк хлор 2 қосылған H2 формуласын сіздерге мысал ретінде көрсетейін. Цинктің алдында көрінбейтін бір коэффициенті бар, ол бір көлемді береді. H хлорда 2 коэффициенті 2-ні, цинк хлор 2-де бір коэффициенті 1-ді, H2-дегі 1 метр куб көлемді сіздерге көрсетеді. Сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Екінші сұрақ: химиялық реакциялар мен газдардың көлемдік қатынастары арасындағы сәйкестікті табыңдар. Жаңа түсіндіргенімдей, реакцияға түскен әрбір реагенттің алдындағы коэффициенттерге қарап, көлемдік қатынастар табасыздар. Бірінші реакция бізде 1-1-2 қатынасына, екінші реакция 2-1-3 қатынасына, үшінші реакция 2-1-2 қатынасына, төртінші реакция 1-3-2 қатынасына тең. Үшінші сұрақ: 3-1-дегі жабық құтының әрқайсысына 1 моль сутек оттек көмір қышқыл газы бар. Құтыларды ашпай-ақ оларды қалай танып білуге болады? Құтыларды ашпай-ақ оларды әр элементтің өзіне тән қасиеттеріне қарап отырып тануға болады. Төртінші сұрақ: 3 құтыда сутек көмір қышқыл газы және гелий молекулаларының модельдері берілген. Берілген мәліметтерге сәйкес кестені толтырыңдар. Бұл есепті кестені толтыру үшін біз ню тең болады масса бөлінген молярлы масса, масса тең болады ню көбейтілген м, n тең болады ню көбейтілген на, ню тең в бөлінген vm, в тең болады ню көбейтілген vm формулаларын қолданатын боламыз. Бізге гелийдің зат мөлшері берілген, сутектің көлемі берілген, ал көмір қышқыл газының бөлшектердің молекула саны берілген. Осыған қарап, біз осы формулаларға қою арқылы осы кестені толтыратын боламыз. Оның барлығын жазып шықтым. Яғни, мысалы, біз 1 моль бөлшектер саны табу үшін гелийдің 1 мольді 6,2, оның 23 дәрежесіне көбейттік. Сонда оның бөлшектер саны 6,2 көбейтілген, оның 23 дәрежесіне тең болды. Ал көлемін табу үшін 22,4-ті зат мөлшері 1 мольге көбейттік, сонда 22,4 литр шықты. Массасын табуымыз үшін біз зат мөлшерін оның молярлы массасына көбейткен болатынбыз, сонда 4 грамм шығады. Енді сутекке келетін болсақ, сутектің зат мөлшерін табу үшін біз көлемді бөлдік vm-ге. 44,8 бөлдік 22,4-ке, нәтижесінде бізге 2 моль шықты. Енді оның бөлшектер санын табу үшін 2-ні көбейттік 6,2 көбейтілген оның 23 дәрежесіне, өйткені 2 бізде моль саны, осы формула. Сонда 12,4 көбейтілген оның 23 дәрежесі шықты. Енді сутектің массасын табу үшін біз зат мөлшері мен оның молярлы массасын бір-біріне көбейттік. Сонда 4 грамм шықты. Ал мына көмір қышқыл газына келетін болсақ, оның бөлшектер санына арқылы, яғни оның 2 мольге тең екенін түсіндік. Өйткені жерде 12,4 көбейтілген оның 23 дәрежесі деп тұр. Бұл 2 мольді көрсеткен кезде осындай бөлшектің молекула саны осындай болады. Сондықтан оның 2 молін 44-ке, яғни оның молярлы массасына көбейттік. Сонда 88 грамм шықты. Бірінші есеп: 10 метр куб метанды қалыпты жағдайда 10 метр куб көміртек оксидін СО қалыпты жағдайда жағуға қанша көлем оттек жұмсалады? Ең алдымен реакция теңдеуін жазамыз. Метан қосылған O2 түзеді СО2 және де H2O. Яғни бұл метанды жағу реакциясы. Метанды берілгенде көлемі 10 метр куб. Оны жаңағы реакция бойынша, мына реакция теңдеу бойынша одан 1 метр куб көлем дәл қазір. Ал оттегі де
табуымыз керек, оны x метр куб деп есептейміз, ал реакция бойынша 2 метр кубке тең. Осы жерден x метр кубты табу үшін пропорция құрамыз. 10 метр куб метан, x метр куб оттегін түзсе, 1 метр куб метан, 2 метр куб оттегін түзеді. Осы жерден x-ті табу үшін біз 10-ды көбейтеміз 2-ге, бөлеміз 1-ге. Нәтижесінде 20 метр куб шығады. Бұл оттектің көлемі тең 20 метр кубке. Екіншісі әсі, ол 2 СО-ны жандырамыз, түзеді 2 СО2. Бізде берілгенде СО 10 метр куб деген, ал реакция бойынша ол 2 метр кубке тең. Бізге оттегінің көлемін табу керек, x метр куб, ал реакция бойынша 1 метр кубке тең. Яғни 10 метр куб СО түзеді x метр куб оттегіні, 2 метр куб СО түзеді 1 метр куб оттегіні. Яғни осы жерден x-ті табу үшін біз 10-ды 1-ге көбейтеміз, 2-ге бөлеміз. Сонда нәтижесінде 1 метр куб шығады. Яғни жауабы оттегінің көлемі 1 метр кубке тең. Жаққанды толық әрекеттесу үшін көміртектің эквивалентті оксиді мен оттек газдары қандай көлемді қатынаста араласуы қажет? Алынған көмірқышқыл газы мен бастапқы газдар қоспасының көлемдерінің қатынасы қандай? Алдымен реакция теңдеуін жазамыз. СО қосылған O2 түзеді СО2-ні. Реакцияны теңестіру үшін СО-ның алдына 2, СО2-ның 2-ні қоямыз. Енді осы реагенттердің алдында коэффициенттерді жазып шығамыз. Яғни СО-да ол 2, оттегі де 1, СО2 де 2. Бұл дегеніміз осы элементтердің көлемді қатынасының мәні болып табылады. Үшінші есеп, 2 моль күкірт көміртек жанғанда түзілген газдардың көлемдері қалыпты жағдайда қандай? CS2 қосылған O2 түзеді CO2 және де SO2. Бізде есептің берілгенде бар, күкірт көміртек бізде 2 моль, оның реакция теңдеуі бойынша 1 моль. CO2 мен SO2-ның көлемін табу керек, оны x литр және де y литр деп жаза аламыз. Ал реакция теңдеуі бойынша мольдері 1 мольге және де 2 мольге тең. Ал VM-дері, яғни мольдік көлемдері 22,4 литрге тең, ол СО2-ні. Ал СО2-нікі 2 моль болғандықтан 2-ге көбейтіп береміз, сонда 44,8 литрге тең. Ары қарай 2 моль күкірт көміртек түзеді x литр көмірқышқыл газын, және де 1 моль күкірт көміртек түзеді 22,4 литр күкірт қышқыл газын. Бұл жерден x-ті табатын болсақ, 2-ні көбейтеміз 22,4-ге, бөлеміз 1-ге. Нәтижесінде 44,8 литр түседі. Бұл СО2 көмір қышқыл газының көлемі. Енді SO2-ні табатын болсақ, 2 моль CS2 түзеді x литрді, ал 1 моль 44,8 литр SO2-ні түзеді. Бұл жақтан y-ті табу үшін дәл жаңағыдай пропорция құрамыз, яғни 2-ні көбейтеміз 44,8-ге, бөлеміз 1-ге. Нәтижесінде 89,6 литр шығады. Яғни есептің жауабы СО2-ның көлемі 44,8 литрге тең, ал SO2-ның көлемі 89,6 литрге тең. Төртінші есеп, нәтижесінде 4 валентті азот оксиді түзілетін болса, әрекеттесетін азот пен оттек газдарының көлемдік қатынастарын қалыпты жағдайдағы табыңдар. Ең бірінші реакция теңдеуін жазып аламыз. N2 қосылған O2 түзеді NO2. 4 валентті біздің азотымыз түзілген. Реакцияны теңестіру үшін NO2-ның алдына 2, оттектің алдына 2-ні қоямыз. Енді олардың көлемдік қатынасын анықтау үшін алдындағы коэффициенттерге мән береміз. Азоттың алдында көрінбейтін бір коэффициенті бар, оны жазып аламыз. Оттегі де теңестірген 2 коэффициентіміз бар, оны да жазып аламыз. Яғни реагенттердің көлемдік қатынасы 1-дің 2-ге қатынасы болып табылады. Ал бізде шыққан өнімнің көлемі 2 метр кубке тең, ол просто 2 жалғыз өзі тұрады. Бесінші есеп, 500 метр куб хлор сутек алу үшін қажет бастапқы газдардың көлемдерін қалыпты жағдайда есептеңдер. Ең алдымен реакция теңдеуін жазып аламыз. H2 қосылған хлор 2 түзеді 2H хлор. Бізде есептің берілгенде H хлорының көлемі 500 метр куб деп берілген, ал реакцияға байланысты бізде оның көлемі 2 метр кубке тең, ал H2 мен хлор 2-нікі 1 метр кубке тең.
ал олардың бізге көлемдерін табу керек. Оны x литр және де y литр деп тауып аламыз, жазып аламыз. Бізде екеуінде де 1 моль болғандықтан екеуінің мәні бірдей. Сондықтан x пен y-ті табу амалы бірдей болып табылады. Сондықтан осы жерден пропорция құрамыз. X пен y табу үшін біз 500-ді көбейтеміз 1 метр кубке, бөлеміз 2 метр кубке, түзеді 250 метр куб. Яғни бізде x-імізде, y-імізде 250 метр кубке тең. Сонда сутектің және де хлордың көлемдері 250 метр кубке тең. Алтыншы есеп: құрамы 96% көміртекпен, 2% сутекпен, 1% оттектен және 1% азоттан тұратын 1 килограмм атратитті жағу үшін ауаның қандай көлемі қалыпты жағдайда жұмсалады? Есепті шығару үшін бізге берілген пайыздық мөлшерлерді граммға ауыстыратын боламыз, түрлендіреміз. Яғни 1 килограммда бізде 1000 грамм бар, ал 1000 грамм дегеніміз ол 100%. Бізде 100%-дің ішінде қанша грамм көміртек бар екен білу үшін x грамм тең 96%-ға деп жазып аламыз. Пропорция арқылы осы 100 граммның ішіндегі 1000 граммның ішіндегі көміртектің массасы 960 грамм екенін есептеп таптық. Енді реакция теңдеуін жазамыз. С қосылған O2 түзеді CO2-ні. Осы жерден тапқан мәнімізді үстіне жазамыз. Ол 960 грамм, ал мольдік массасы 12 граммға тең. Бізге оттектің, яғни ауаның көлемін табу керек. Сондықтан оны x литр деп жазып аламыз. Ал оның мольдік көлемі 22,4 литрге тең, яғни бұл қалыпты жағдайда. Осы жерден ауаның, яғни оттектің көлемін табу үшін біз 960 грамм түзеді x литрді, ал 12 грамм көміртек түзеді 22,4 литр оттекті деп жазып аламыз да пропорция құрамыз. Пропорцияның нәтижесінде бізде 1792 литр шығады. Бізде ауаның көлемін литрмен емес метр кубпен есептейді. Сондықтан 1 литрде оны түрлендіреміз. Сонда 1 литрде 0,1 метр куб, ал 1792 литрде x метр куб деп жазып аламыз. Пропорция құрып шығарғанда 1,8 метр куб шығады. 1,8 метр кубымыз біздің 2%-ді береді. Ол яғни бізде есептің берілгенде бар 2%-ді береді, ал x метр куб бізде 100%-ді береді. Нәтижесінде пропорция құрамыз сонда 90 метр куб шығады, яғни ауаның көлемі 90 метр кубке тең. Жетінші есеп: автомобиль карбюраторында жанған 1 килограмм жанармай ауаға 800 грамм көміртектің эквивалентті оксидін бөледі. 100 тонна жанармай жанғанда түзілетін көміртектің эквивалентті оксидінің массасын есептеңдер. Есепті шығару үшін біз граммды килограммға, ал тоннаны килограммға ауыстырып аламыз. Яғни 800 граммда бізде 0,8 килограмм бар, ал 100 тоннада 100 мың килограмм бар. Яғни бізде 1 килограмм жанармай 0,8 килограмм көмірқышқыл газын шығаратын болса, 100 мың килограмм жанармай қанша килограмм CO2-ні шығаратынын тауып алуымыз керек. Бұл жерде пропорция арқылы шығарамыз. Сонда 0,8-ді көбейтеміз 100 мыңға, бөлеміз 1-ге. Тең болады 80 мың килограмм. Бізде 80 мың килограмм дегеніміз 80 тонна деген сөз, яғни есептің жауабы көмірқышқыл газының массасы 80 тонна. Видео ұнаса подписаться етіңіздер, лайк, комментарий қалдырыңыздар және достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар.